Ирак астанасы Бағдатта жарылыстан қаза тапқандар саны 33-ке жетті. Бұған дейін ақпарат көздері 20 адамның қазасы жайлы хабарлаған болатын. Сондай 100-ге жуық адам жарақат алған. Ақпарат агенттіктерінің хабарлауынша жарылыстар шииттер көп тұратын ауданда болған. Айта кетейік, Біріккен ұлттар ұйымының Бағдаттағы өкілі өткен аптада елде қазан айында лаңкестік әрекеттерден 1200-ден астам адамды ажал құшқанын жариялаған болатын. Тек ел астанасының өзінде 379 бейбіт тұрғын көз жұмған.